14-ші наурыз көрісу күні немесе амал мерекесі. Бұл күн қыстың қаһарынан аман шыққан адамзат бір-бірімен қол алысып, жақсылық тілейтін қауышу мерекесі ғана емес, жасы үлкендерге ізет көрсетіп, ілтипат білдіретін дәстүрлі мейрам. Әсіресе еліміздің батыс өңірінде бұл мейрамның маңызы зор. Өңірде алғаш рет Абай атындағы мамандандырылған Қазақ мектеп гимназиясында амал мерекесі атап өтіліп жатыр. Ол 494 өнер ұлттық мәдени ағартушылық жобасы аясында қолға алынған. Ұйымдастырушылар бұл жоба 9 айда 9 іс-шара өткізілетін, сондай-ақ халқымыздың әдет-ғұрпын қайта жаңғыртатын тың бастамалардың бірі екенін тілге тиек етті. Осы наурыз айында домбырашылар челленджі ұйымдастырылмақ. Көрісу күні дегеніміз не? Ол қазақ ұлтының бірін-бірі қыс бойы көрмеген алтай, сағыныш бар, бірін-бірі ренжіткен болса кешірім сұрауы бар. Осының бәрін балдарға үлгі ретінде ұлттық сабақтастық дейді бұны. Біздің тарихымызды жас балдарға, жас болашақ бүлдіршіндерге жеткізу. Оларға соны ойларында, санасында қалдыру ол біздің басты мақсатымыз. Оқу ордасында барлығы 1024 оқушы білім алса, солардың бәрі бүгін ұлттық нақышта киініп, бір-біріне жылы лебіздерін білдіріп, аға буынға құрмет көрсетті. Сондай-ақ олар әр аптаның жұма күні ұлттық киім киюді дәстүрге айналдырған. Халық арасында Наурыз мейрамын қарсы алу осы күннен басталатыны, ол бір күнмен шектелмей Наурыз бойы жалғасатыны туралы шәкірттерге мол мағлұмат берілді. Бұдан бөлек қазақы салт-дәстүрімізден сыр шертетін этнокөрмеде ұйымдастырылды. Бұл мереке өз деңгейінде, жақсы деңгейде өтті деп ойлаймын. Оқушылар, жасөспірімдер, біз көп мағлұмат алдық. Мысалы, этно ауылға оны көрдік, көптеген аспаптармен таныстық, сонымен қатар ата-бабаларымыздың арғы салт-дәстүрді білдік. Мүмкін оқушылар бір жаңа мағлұмат өздеріне алды, сондықтан да бүгінгі күн, бүгінгі мереке өте сәтті өтті деп ойлаймын. Негізінде таңертеңнен бастап осы асыл мұғалімдеріміз, тәлімгерлеріміз бауырсақпен, келген жұртты бауырсақпен, тәтті дәмдермен қарсы алып жатыр. Бабадан қалған дәстүрлерді ата мұра болып қалған аманатты сақтап қалу мақсатымен, дәріптеу мақсатымен осы біз жастарға осы Наурыз, амал көрісу күндерін сияқты осы керемет мерекелерді атадан бабадан қалған мұраны сақтап қалу, дәріптеп қалу мақсатымен осы жастарға осы үлкен дәрежелі мерекелерді атап өту мақсатымен өткізіп жатыр. Жақсылыққа үндейтін мейрамда қазақ халқының ұлттық ойындарының бірі асық ату да ұйымдастырылды. Ендігі мектеп ұжымы ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамын дүркіретіп өткізуді жоспарлап отыр. Алғаш рет мектеп алдына киіз үй тігілмек. Толғанай Бейсенбаева, Әділ Нұржан, жаңалықтар қызметі.